Сәлем, достар! Қалдарың қалай, достар? Мына есік, біздің дәл қарсы алдымызда тұрған есікте клоун тұрады екен. Біздің Кәусар қоймай жатыр, осы клоунның үйіне кірейікші. Осыдан 2-3 күн бұрын бір балалардың кіріп, көңіл көтеріп жатқанын көрдім, мен де барайыншы, біз де барайықшы деген соң, біз клоунның үйіне келіп тұрмыз. Ал кеттік, достар, клоунды сіздерге көрсетемін, иә. Кеттік, достар. Есікті тоқылдатайын десем, есік ашық тұр. Тоқылдатайын ба, былай кіре берейін ба? Кім бар? Тоқта, ашып көрейікші. Ешкім, ешкім көрінбейді. Жүр, кіріп көрейікші, кіріп көрейік. Ешкім жауап бермей ма? Тоқта, тоқта, тоқта. Мүмкін, клоун ұйықтап жатқан болар. Кәусар ұйықтап жатса, біз кері қарай шығып кетеміз, жарай ма? Жүр, есігін ашық қалдырдым. Жүрші, кіріп көрші. А, бар ма клоун? Не істеп жатыр? А, терезеге қарап отыр. Вау, сәлем, клоун! Вау! Сәлем! Сәлеметсіз бе? Сәлем, балақай! Мен балаларды қатты жақсы көремін. Жүрегімде тық-тық етіп тұр ғой. Ай, рас, қарным ашып тұр еді. Тойып алатын болдым ғой. А, тойып алған несі? Ойбай! А, ештеңке. Жай, оны айтпай ақ қояйын. Қазір мен сіздің балаңызды қуантып, әрі қуанып үйге қайтатын болады. Иә, менің Кәусар деген қызым ғой. Осындай, осыдан 3 күн бұрын үш төрт бала кіріпті сіздің үйіңізге. Сіз олардың көңілдерін көтеріпсіз. Содан соң менің Кәусардың да мен де барайыншы деп қоймаған соң, келіп тұрмыз, клоун. Саған расымен де көңіл көтересің ба менің Кәусарымның? Иә, түрлі түрлі сиқырлармен көрсетемін. Бірақ, клоун, неге сіздің тырнақтарыңыз өсіп кеткен? Алмайсыз Мен ба? кеше тойға барғанмын ғой. Тойға барып, өстіп бергенмін ғой. А, содан ба? Иә. Бірақ өте бір ебедейсіз, қорқынышты екен тырнақтарыңыз. Қайдан қорқынышты? Әдемі емес пе? Жоқ, жоқ, маған көрсетпей ақ қойыңызшы, маған ұнамайды ұзын тырнақтар. Лас қой негізі, оның ішінде мусор толып қалмай ма оның ішінде? Қайдағы мусор? Не айтып жатсың сен? Қойшы, бұл балаңды көңілін көтер. А, иә, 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 жарайды. Мен мына жерде отырайын, сіз менің қызымның көңілін бір көтеріп беріңізші, жарай ма? Көтеремін. Кәусар, ана жаңа клоун қайда кетті? Міне, мен келдім. А, келдіңіз бе? Сіз ұзақ болып кеттіңіз ғой. Ол не? Міне, бұл су, иә? Көріп тұрсыңдар. Иә, су. Енді қара, мен мынаны ішемін. Міне, су бар. Енді сен. Су бар ғой, иә? Міне. Міне, сіз де қараңыз. Аха, су Мұнда бар, иә. Бар. Міне, су бар. Тағы ішкің келіп тұр ма? Иә. Әне. Мына сиқыр күшті екен ғой, әрине. Маған да үйретші. Жоқ, болмайды. Сен оны басқа балаларға айтып беріп, менің сиқырым болмай қалады ғой. А, Кәусар, үйге кетеміз ба? Болды ма? Жоқ. Неге? Сіз өзіңіз үйге қайтқыңыз келіп отыр ма? А, жоқ, иә, қайтқым келеді. Не ғой, Кәусарым қайтпай жатыр ғой енді. Балаңызды қалдырып кете беріңіз. О, жоқ, жоқ, мен танымаймын ғой сізді, жалғыз қалдыра алмаймын. А, бірақ су ішіп келейін, иә, мен. Сіздер өздеріңіз отыра беріңіздер, иә. Жақсы. А, айтпақшы, сен мені жақсы көресің ғой, иә, клоундарды? Онда мен саған бір шартым бар. Сен қазір анана былай айтшы: «Анашым, сіз үйіңізге кетіңізші, менің клоунмен сырласуыма, дос болуыма кедергі жасайсыз», — деп айтшы. Не үшін? Сол. Мен олай айтқым келмейді. Сен менің сиқырларымды көргің келе ма? Әрине, бірақ мен мама қасымда отыру керек. Сен менің сиқырымды көргің келсе, мына айт. Және де ол менің сиқырыма кедергі жасайды. Жоқ, кетпейді, мама, осы жерде отырады. Мен саған айтып тұрмын. Мамана тезірек кет деп айт. Сенің түрің не болып кетті? Негізінде менің түрім осындай. Клоун, сен мені қорқытпашы. Мен ондайдан қорқамын. Негізінде менің түрім осындай. Ай, менің осындай түрімді көргің келмесе, анама тезірек айт. Жарайды. Анашым. Ал, қызым, мені шақырдың ба? А? Не болды? Анашым, сіз ше үйге бара беріңізші. Неге? Мен кетпеймін үйден. Не болды? Ештеңе. Мен кете алмаймын. Не болды, Кәусар? Көңіл күйің жоқ қой. Кәусар, не болды? Сіз үйге бара беріңізші. Жоқ, мен бармаймын. Сізге не болды? Мәз болып отырсыз ғой. Жай бір бұрында бір андайда бір балаға күлкім келіп кетті ғой жолда әкелген. Жоқ, жүр, кеттік онда, екеуміз қайтайық, қалмай ақ қойшы, жүр. Жүр, кетті, қолыңды бер маған. Кәусар, неғып қорқып тұрсың? Кел, қорықпа, жүр, кеттік, кетеміз. Ешқайда бармайсыңдар. Ойбай, клоун, саған не болды? Мен негізі клоун емеспін, мен жезтырнақпын. Ойбай, ойбай, жоқ, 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 кет ары, жолама, жолама бізге, жолама. Кет, масқара, кет ары, кет. Қашпаңдар, қазір мен сендерге шын түрімді көрсетемін. Масқара, сен жауыз жезтырнақ екенсің ғой. Бәсе, тырнақтарың неге өсіп кеткен десем, жоқ, біз кетеміз. Қазір мен осы тырнақтармен сендерді тырнап тырнап тастаймын. Жоқ, жақсы, сау болыңыз, біз кетеміз. Жоқ, жоқ, жоқ. Неге? Менің қарным аш. Қарның ашса, магазин бар ғой, сол жерден алып же, бізде нең бар? Ақша жоқ. Ақша берем саған. Мен ондай тамақтарды жемеймін, мен адам жеймін. Кәусар, не істейміз енді? Не ғой, клоун, ойбай, жезтырнақ, сонда сен не жейсің? Мен адам жеймін. Жоқ, адам жеуге Және болмайды. Адамның қанын. Ойбай, енді қалай құтылдық мынадан? Тырнақтарың сенің сиқырлы ма? Тырнағың сенің не жұмыс жасайды? Тек тырнайды? Иә. Сосын? Болды. Тырнақ сенің күшің сонда тырнағыңда ма? Иә. Түсінікті. Жезтырнақ, бізді жіберші, менің басқа балаларым үйде күтіп отыр, өтінемін. Тырнақтарың өте әдемі екен ше, бұндай тырнақ ешкімде жоқ, жезтырнақ. Мені солай алдаймын деп ойладың ба? Алдап жатқан жоқпын, шынайы отзыв. Ай, мені талай солай адамдар алдап кеткен. Сендер отыра тұрыңдар, қазір келемін. Қайда кеттің сонда? Тамақ пісіруге. Қандай тамақ? Адам тамақ. Кімді? Екеуін де. Кәусар, енді қайттік? Кәусар, оның күші бар емес па тырнағында? Қолындағы тырнақтарын жұлып алу керекпіз, сонда оның күші бар емес пе, жойылады. Қалай жұлып аламыз ана тырнақтарын? Тырнақтарын былай алып тастайық. Алына ма? А, кеттік, шығамыз. Ол, жүр, кеттік, ана кухнясына кетіп қалды. Шығамыз, жүр, кеттік. Ай, біз қаштық, қаштық. Ойбай, есікті құлыптап тастағансың ба? Иә. Неге? Менің сиқырлы күшім бар дедім ғой. Мен енді ұзақ қонақ боласың. Не ғой, жезтырнақ, бір сұрағым бар еді. Су ішесің ба? Жоқ, ішпеймін, отырсаңызшы сіз де. Кейін тамақ жасайсыз, асықпай. Мына тырнағың өсіп кетсе, не істейсің оны? Қалай аласың? Оны өсіп кетсе, жұлып жұлып тастаймын да, мусорға тастай саламын. Сөйтіп жаңасы өсіп шығады. Жаңасы өсіп шыға ма? Потом- Қашан аласың, қашан жұлынады? Любой уақытта жұлына бере ма? Иә, любой уақытта жұла беремін. Түсіндім. Қарным қорылдап жатыр. Жезтырнақ, есікті ашшы, өтінемін. Мен саған бағана не дедім? Ашпаймын дедім. Ойбай, мама, Кәусар, енді қалай шығамыз, а? Шықпайсыңдар, ешқашан шықпайсыңдар ғасыр бойы. Ай. Не істеп жатсыз? Су ішіп жатырмын. Оның ішінде су жоқ сияқты еді ғой жаңа. А, су бар ма? Мен. А, ойбай, Кәусар, енді қайттік? А, айтпақшы, бүгін мен құрбыларымды шақырайын. Олардың да қарны ашты. Айтып жүреді, менің қарным ашты деп айтып жүреді. Бүгін ет асып, үйлеріме шақырайын. Масқара, енді қайттік? Сендер отыра беріңдер, ал мен мына шашты апарып келейін. Сендер сыра біліңдер менің клоун емес, жезтырнақ екенімді. Күте тұрыңдар, мен қазанға қуырамын. Кәусар, енді не істейміз? Оның тырнағы сиқырлы екен ғой. Тырнағын бар емес пе, жұлынады екен тырнағы. Иә, ана қолын бірдеңемен байлап қояйық та, тырнағын жұлайық. Иә, мен қазір ана қолын байлап қоятын бір зат табайын, жарай ма? Кетіп қалған кезде и қолын байлаймыз да, тырнақтарын жұлып жұлып тастаймыз, мусорға апарып тастаймыз. Сосын ол өсемін дегенше сиқыры болмай қалады ғой, сразу өспейді екен тырнағы оның. Жарай ма? Анау ана бөлмеге кіріп кетті. Ана бөлмесінде не бар екен? Қорқамын, бірақ кірмей ақ қояйық. Ана не іздейін, иә, қолын байлайтын бір зат іздейін. Мына тартпасынан ше, суырмасынан мынадай зат қана тауып алдым ше. Осыны алып, қазір ананың қолын байлайық, жарай ма? Сөйтіп ана сен тырнағын жұласың, жарай ма? Мақұл ма? Мен қолымды ұстап тұрамын, сен қолын бүйтіп орап орап аласың да, сөйтіп тырнағын жұласың, жарай ма? Сөйтіп мусорға тастаймыз, қашамыз. Сосын ол тырнақты жұлып құтылмай, біз құтыла алмаймыз. Енді күтейік. Мына бөлмесінен шықпай кетті ғой. Ол бөлмеде не бар? Ол бөлмеде адамдар бар. Адамдар? Ет асуға қалдырып қоямын. А, ойбай, масқара. Келсеңізші, отырсаңызшы біздің қасымызға. Адамдардың басы. Тырнағыңызды бүйтіп көрсетіңізші маған. Тырнағыңыз ұнап тұр, ұнап қалды тырнағыңыз ше. Кән, көрсетіңізші, отырыңызшы. Ой, маған жақыннан. А, отырыңызшы, ыңғайлап отырсаңызшы, көрейік. Кәусар, қарасай, біз де осылай тырнағымызды өсіреміз ба? А, былай ұстап тұрыңызшы, бүйтіп, бүйтіп ше, екі қолыңызды айқастырып, мен суретке түсіріп алайыншы деп едім сізді. Кәусар, байла. Не істеп жатсың? Жоқ, байла, Кәусар, Кәусар, байла. Енді тырнақты жұлу керек. О, жұлынды. О, молодец, Кәусар, жарайсың. Әне, жарайсың, Кәусар. Тырнағым, тырнағым, тырнағым. Ай. Жұл, жұл, Кәусар, жұл. Аяма жез тырнақты. Бізді аяйын деп тұрған жоқ қой. Әне, қолын жақсылап байла, шешіліп кетпесін. Аха, қолын жақсылап байла, шешіліп қалмасын. Кәусар, қолын жақсылап байла. Жібер, жібермеймін, бұл менің күшім жетпей бара жатыр, Кәусар. Әне, жезтырнақ, сенің шамаң ештеңеге жетпейді енді. Жезтырнақ, сенің күшің ештеңеге жетпейді. Біз мына тырнақты теріп алып, енді қоқысқа тастаймыз. И сен Барлық көршілерге ескертемін, бұл жерде клоун емес, жезтырнақ тұратынын барлық адамдарға айтамын и сені қуып шығаратын болады. Жарайды, сау бол, жезтырнақ. Көрсетемін мен әлі саған. Көре жатармыз оны. Жарайды, кеттік біз, кеттік, Кәусар, біз кеттік енді. А, тұрсын, қарашы, ашуланды. Енді келмеспіз, жүр, бүкіл көршілерге айтайық. Иә.